Ассалаумағалейкум. Бұл видеода станоктың ақауларын көрсеткім келіп отыр және оны қалай жөндеу керек екенін көрсетемін. Міне бұл жерде мен бір оюды үстінен қайта жүргізіп қателігін көрсеткім келіп отыр. Мен дәл осы жерде міне қателігі кеттім. Негізінде бұлай зигзаг жүрмеу керек еді. Зигзагпен жүргеннің қарсағынан бастапқы нүктеден қайттан бастай алмай басқа жерден бастап кетті. Осындай немесе басқа да бір қателіктермен жүруі мүмкін. Көбінесе зигзаг болып жүреді, немесе басқа жақтан бастап кетеді. Бірінші нүктеден бастамай, басқа нүктеден, басқа жерден бастап кетеді. Өзінің траекториясын жоғалтып алады. Міне көріп отқаныңыздай дәл мына ортасынан дәл бастаған жерден бастамайды, кейде секіріп кетеді былай қарай. Және кейде істеп жатқан кезде былай зигзаг ойнап кетеді. Мына жерде де бар, мына жерде де бар. Кейде мына жүріп келе жатып, бүйте жүріп келе жатады да бүйтіп зигзаг ойнап кетеді. Сосын қайттан орнына келеді. Сол кезде координатасы X-қа қарай кеміп кетеді. Салып кетеді. Бір орнынан басталмайды. Бірінші бастаған орны мынау ғой. Одан кейін міне ысылып мына жаққа дейін кетті. Кейде міне ортасына келе жатқан кезде мына зигзаг болып ойнап кетеді. Мына жақта да сондай. Бұл бара күшейіп кетеді. Енді міне маған сымдарын ауыстыру керек. X-тің сымдарын ауыстыру керек. Мен оны неше рет ауыстырғанмын. Драйверге дейін сымдарын ауыстыру керек. Ана көп қозғала бергеннен қатты жіберіп отырды. Мынандай сым салып қарадым. Мына мен әрі кетсе 2 апта қалды. Сосын мынандай нелер салып көрдім. Мына машинде акустикаға қолданатын машиндердің колонкасына қолданатын. Бұл да әрі кетсе байырмайды. Негізі өзінікі мынандай. Материалы басқаша, сымысы емес. Сосын мен бұндай таба алмаған соң мына үйдің ішінде интернетке қолданатын. Осыны жібердім. Және осы 4 сымға бар кететін шығады. Осыны осы 2 қабатымен бірге қосып жібердім. Осы сыммен міне 5 айдай жұмыс жасады осы сыммен.
Осы кішкене мықтырақ болып кетті. Тағы осыны ауыстыруым керек. Бұйыртса, Алла қаласа, бәрін толығырақ көрсетемін. Драйвер тұрған жағы. Bunu ben ауыстырғам. Осыны шешуім керек. Біріншімен. Бұны егерде сіз қателесіп кетем, тағы бірдемеден қорықсаңыз, қорқудың қажеті жоқ. Ең бастысы ана жақта бірінші аммоткамен екінші аммотканың сымдарын осылай қойсаңыз, қалғанымыз келе береді. Егерде мына бірінші аммотканың екінші аммотканың орындарын ауыстырып алған болсаңыз, мына несі станоктың басы жүрген кезде теріс жүреді. Сол кезде теріс жүрсе, X мысалға бірінші точкасын іздеп басқа жаққа қарай жүрсе, онда мына екеуінің орнын ауыстыра қоясыз. Осыны ашып аламыз. Осыны ашқаннан кейін мотор жегін ашамыз. Егерде сіз мысалы қайсы драйверге кіріп тұр, соны білмесеңіз, ар жақта сымның бойын қуалап келсеңіз, мұны мына жерлерін ашып, мына сымдардың ішінде тұрады, мынандай крышкасы болады, мына крышкаларын ашылады. Соны ашып жіберіп, ішіне сымды қуалап келіп, қай драйверге келіп отыр. Мына қазір драйвер X-тікі, мына Y-тікі. Мына жерде жазып та қойыпты, міне X-тікі деп, Y-тікі деп. Осы соңғы төртеуін ашсақ болды. Мына жерде дәл осылай қойғыңыз келсе, мысалы сымдарын суретке түсіріп алуға болады. Бәрін шығарып аламыз. Ағай жібереміз. Алдымен мынаны шешеміз. Шаговикті. Кавлегонды ашамыз енді. Скотчпен орап тастадым. Кішкене серпімді болып тұру үшін. Ішіндегі кабельдерді қысып қалмау үшін. Міне осылай шешіп аламыз. Енді моторщиктің өзін ашамыз. Мен әдейі белге қойып қойдым. Осылай сізде белге қойып алғаныңыз дұрыс.
Енді мынадан басқа менде сым жоқ. Осындай сымды қайттан қоям. Хотя бір 6 ай ма істеп тұрса, маған соның өзі жеткілікті. Енді керек ұзындығын өлшеп аламыз сымды. Сосын дәл мынаның бәрін бір-бірлеп отпайт етеміз. Мына несін пайкасын ашып, дәл сондай сымды түсіне қарап бір-бірлеп пайкалеп шығамыз бәрін. Мысалы көк, жасылға жасыл, қоңырға қоңыр, оранжевыйды жібереміз. Сөйтіп бір-бірлеп істеп шығамыз бәрін, қателеспеу үшін. Сосын драйвер жағын жалғаған кезде, мана суретке түсіріп алғандай, дәл сондай қылып жалғай қоямыз. Сонда біз қателеспейміз. Бұл жерде мен қысқаша көрсете салдым видеоны, уақытты алмау үшін. Ең бастысы жеке бір-бірлеп қайтадан пайкілейміз. Бірінші мен мысалы жасылды ашып пайкілейміз. Сосын барып келесі сымдарды жеке бірінші ашамыз, сосын пайкілейміз. Бәрін бір-бірлеп істеп шығамыз. Міне дәл осылай төртеуін де пайкілеп шығамыз. Енді жіппен мына бір сымды байлап алып, сымның пайкіленген жерін изоляцияланған трубкаға отырғызамыз. Обмотканың жүрген жермен бір айналдырып жүргізіп, келесі сымды ілдіремізді, онда тартып тұрып сөйтіп байлаймыз. Ондай қатты тартудың қажеті жоқ. Ең бастысы жаңағы сымның пайкіленген жері изоляциядан шығып кетпесе болды. Міндетті түрде осылай орап шығамыз. Міне дәл осылай бәрі орнымен тұру керек. Шашылып жатпау керек ішінде. Егер ана ішіндегі пайкіленген контакттар бір-біріне тиіп кететін болса, немесе ана изоляцияда жатпай обмотканың өзіне тиіп кететін болса, күйіп кетуі мүмкін.
жұмсақ затпен орап төбіне қарай отырғызамыз. Төрт болтын қатырып болғаннан кейін айналдырып тексеріп қараймыз. Жұмсақ айналу керек. Ондай қатты жеңіл де емес, жұмсақ айналу керек. Сосын ішкеуін салып қатырамыз. Каблигондарын міндетті түрінде ораймыз. Ішкісінде, сыртқысында бәрін орнатамыз. Сымдардың майысып сынып кетпеуіне көп пайдасы болады. Мұнда менің каблигонда ілдіргішім сынып кеткен. Әзірше мен орнына қалбырдан ілдіргіш жасап қойдым. Себебі бізде қазір заказ көп. Станогымызбен заказдарды кесу керек. Сол үшін асығыс күйде осыны жасап отырмын. Енді қайта бәрін орнатамыз орындарына. Бірінші шаговик двигательді орнатамыз. Одан кейін каблигонды орнатамыз. Каблигонды екі жағынан да бекіткен дұрыс. Мен жаңа мына қалбыр қойған жерімді басша болды. Каблигонды орнатып болғаннан кейін сымдарын ішке қарай тартып, дәл мана біз суретке қалай түсірдік, дәл солай сымдардың түстеріне қарап орындарына қатырамыз. Жоғарыда айтып кеткендей, егерде қателесіп кетсеңіздер, ең бастысы бірінші, екінші обмотканы А плюс А минусқа қондырамыз, екінші обмотканы келесі Б плюс Б минуске қондырамыз да, егерде X координатасы өз нүктесіне қарай дұрыс жүрмесе, орнында сол екі обмотканы орнын ауыстыра қоямыз. А плюс А минусты Б плюс Б минусқа аудара қоямыз. Ешқандай да қиындығы жоқ. Егер обмотканы білмесеңіз, онда мынандай мультиметрмен тауып алсаңыз болады. Мультиметрде прозвонка қойып аламыз да, бірінші обмотканы тауып алуға болады. Егерде бірінші обмотка сәл сай келсе, міне осындай сигнал беріп көрсетеді. Сосын сол екі обмотка бірінші А плюс А минус дегенге қатырамыз. Сосын екінші жағын солай, енді қалғаны түсінікті ғой. Екінші обмотка ол есептеледі. Б минус Б плюске қатыра береміз. Міне осымен жұмысымыз бітті. Енді мана қағаздың бір шетіне қайта 5-6 рет жүргізіп қараймыз. Егерде дәл сол бір координатада өз координатасын өзгертпей бұрынғы координатамен жүріп отса, онда біздің станоктың ақаулығы кетті деген сөз. Өстіп, міне 5 рет жүрді. 6-шы рет жүргізіп қарайық. Сонымен жұмысымызды тамамдаймыз. Осымен достар, егерде видеом ұнаса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Және достарыңызды біздің каналға шақырыңыздар. Бұл біздің каналдың көп дамуына пайдасын тигізеді. Және біздің де видеоларды тез-тезден салып отыруға көп үлесін қосады. Қанша бізде просмотр көп болған сайын, сонша біз видеоны тезірек салуға тырысамыз. Осымен қош сау болыңыздар.